Сәлем оқырмандарым, каналыма қош келдіңдер. Тарих дайын сабақтары жаңа топтама. 1986 жылы желтоқсан оқиғасы туралы айтатын боламын. Видеоны көрмес бұрын каналға тіркеліп кетіңіздер. 1986 жылғы желтоқсан оқиғасы орталық билік пен КСРО әкімшіл әміршіл басқару жүйесі саясатының нәтижесі болды. Қазақстандағы төменде белгілер тән. Жер мен табиғи байлығының молдығына қарамастан, республика халқының мүддесі еш ескерілмей, тұрмыс дәрежесі төмен болуы. Қазақстанның елді дамыған аймақтар үшін шикізат көзіне айналуы мен өлкенің экологиялық апатқа ұшырауы. Халық тұтынатын тауардың 60%-ның сыртына әкелінуі, ұлт мәселесінің шиеленісі мен орыстандыру саясатының кең етек алуы. Мәдениет салаларының қамтыған кемшіліктер, идеологияның біржақтылығы, білім ғылымның қалдық принцип бойынша қаржыландыру, адамдардың рухани дамуына жасалған кедергілер. Әкімшіл әміршіл жүйе саясаттың салдарынан қазақ тілі барлық саладан жедел түрде ығыстырыла бастады. Қазақ мектептерінің саны 1960-90 жылдарының әсіресе Көкшетау, солтүстік Қазақстан, Ақмола, Қостанай, Шығыс Қазақстан облыстарына күрт қысқарып кетті. Қазақ тілінде іс-қағазды жүргізу әсіресе қалаларда шектелді. Тіл мәдениетте деген мұндай көзқарас қазақ халқының ғасырлар бойы қалыптасқан әдебиетіне, тарихына және салт-дәстүріне зат түрді. Қазақстан комсомол айрықша сынға ұшырады. Қазақстан коммунистік партиясы ұйымындағы кемшіліктер «Правда» газетіне талқыланды. Дінмұхаммед Ахметқұлаев пен Горбачевтің арасындағы ел басқару мен шаруашылықтың дұрыс ұйымдастырмау мамандар жүйесіне қатысты көзқарастар қақтығысты 18 айға созылды. Сан оқиғасына ушығып отырған жағдайда шиеленістірген 16 желтоқсандағы Қазақстан компартиясының таңертеңгі 18 минутқа созылған 5-ші пленумның шешімі түрткі болған еді. Мұнда ОКП ОКының сол кездегі хатшысы Разуменскийдің басшылығымен Мәскеуде отырған жоғарыдағылардың шешімін Дінмұхаммед Ахметқұлаев Республика компартиясы ОКының бірінші хатшысы міндетінен босатылды. Оның орнына бұрынғы Ульянов облыстық партия комитетінің бірінші хатшысы болған Колбин Браустан сайланды. Пленумның шешімі жөніндегі хабар республикалық радиодан берілді. Сол күні кешке қалалық ішкі істер басқармасы мен мемлекеттік қауіпсіздік комитетіне жергілікті халық арасындағы пленум шешіміне наразылық туып жатқандығы жөнінде хабарлар түсіп жатты. Орталық комитетінің қайта құру кезеңіне енді ескі дағды бойынша республика басшылығында Қазақстан халқының пікірімен санаспай өлкенің жер жағдайын білмейтін оның өзіндік ерекшеліктерінің бейхабар адамды әміршіл әдіспен отырғызумен бұқараның наразылығын туғызды. Наразылықтың көш басында жастар, студенттер мен жұмысшылар тұрып, желтоқсан оқиғасының қозғаушы күші болды. 1986 жылы 17 желтоқсанда Алматы қаласының студенттері мен жұмысшылардың қарсылығы түрі жағынан ұлттық болғанымен ұлтшылдық сипат емес еді. Жастардың ұрандарының бірі «тіліміз жоғалмасын, жеріміз тоналмасын» болатын. Сол кездегі өмір шындығы солай еді. Шеру бейбіт және саяси сипатта болды. Алаңға жиналған жастар қазіргі әнұранымызға айналған «Менің Қазақстаным» әнін шырқап тұрды. Әкімшілікке дағдыланған республика басшылары жастармен тең құқықты келісімге келе алмады. Желтоқсан оқиғасының басшысы академик Қозыбаев 3 сатымен көрсеткен. Бірінші сатысында желтоқсанның 16-17 сегін қараған түні желтоқсан оқиғасының сол бір түні жастар үшін толқу тербеліс үміт кезеңі болатын. Екінші сатысы желтоқсанның 17-сі таңғы сағат 7-8-ден кешкі сағат 18:00-ге дейінгі кезең. Яғни бұл әміршіл әкімшіл жүйе және жас болғын демократияның бетпе-бет жүздесу сәті арбасу кезеңі. Үшінші сатысы 17 желтоқсанның кешкі сағат 18:00-ден 18:00-ға дейінгі уақыт. Бұл екі жақ күштің арасынан алыстауы ауысқан қозғалыстың стихиялық көтеріліске айналу сәті. Әміршіл жүйенің қарулы жазалаушы отрядының күшін жұмсап, наразы топты еріксіз қорғансыз жазалауға күшке қарсы қоюға итермелеу сатысы. Демонстрацияды қуып тартуда арнайы жоспар құрайын 1986 деп аталатын. Шешімді орталықтың мақұлдауымен жергілікті басшылық қабылданды. Құйын операциясында КСРО МВД-нің ішкі әскер басшысының бірінші орынбасары Дубынев, генерал-полковник Елисов және қазақ ішкі істер министрі Князев басшылық жасады. Қуып тарату жөніндегі тікелей бұйрықты нақты КСРО ішкі істер министрі Князев берді. Осы сәттен бастап Алматы жаппай тәртіпсіздік басталды. Қаруланған солдаттар жастарды сапер күректерімен, дубинкамен ұрып, зорлық зомбылық жасады.
Желтосаның суға язында су шашып кезекті операциядан кейін ұсталған жігіттен қызады. Солдаттар бірнесе сағат бойы қақыған аязды жер бауырына жатуға мәжбүрледі. Ұсталған адамдардың көпшілігі прокурордың рұқсатынсыз жер сотының қаруынсыз ешқандай ресми тіркелместен тергеу изоляторларына арнайы қабылдайтын орындар уақытша ұстайтын изолятор мен медициналық айыршыларға отырғызылғанын анықталды. Операцияны іске асыру барысында милиция ішкі істері тартылды. Қаланың әрбір аудандық комитетінен 2000 адамның халық жасақшыларын жасақтауға рұқсат берілді. Халық жасақшылары төтенше тәртіппен топталды. Олардың саны шамамен 16 мыңдай болды. 1890 кешінен бастап жалпы басшылыққа Мәскеуден келіп қолын алған Саламицов жастардың бейбіт шеруін барып тұрған ұлтшылдық деп бағытталып, шындықты одан әрі бұрмалады. Алматыда өткен 1986 жылы желтоқсан оқиғасын орталық басылымдар, басқа да бұқаралық ақпарат құралдары ұлтшылдардың бұзақылар мен нашақорлар тобырының бұзықтылығы деп хабарлады. Желтоқсан оқиғасынан кейін республикада саяси өмірі бұрынғы басқару әдістерімен жүзеге асты. Бұқаралық ақпарат құралдары жаңа басшыны барынша дәріптеп кемшіліктің бәрін бұрынғы басшыға аударды. Қонаевтың сынау жамандығы бұрынғы аппарат қызметкерлерінің тазартудан өткізу анық-қанығы білмей қызметтен босату әдеттегідей науқашылықпен аттатып жатты. Жоғары оқу орындарының оқуға қабылдауда қазақ ұлтының пайыздық үлесі басым болмауы бақыланды. 1987 жылы 16 шілдеде қабылданған КСРО Компартиясы Орталық комитетінің Қазақ Республикалық партия ұйымының еңбекшілеріне интернационалдық және патриоттық тәрбие жөніндегі жұмыс туралы қаулысында теріс баға беріп, бүкіл қазақ халқының ұлтшылдық таңбасы танылды. Ұйғарым ресми партиялық құжатта жарық көргеннен кейін-ақ удалау басталды. Олардың қателіктерін іздеп жұмыстарын қуды. Партия ұйымдарының көптеген хатшылары қайтадан сайланып, облыстық аудандық комитеттер бюросы тазартылды. Партия кеңесі кәсіподақ комсомол қызметкері аттестаттан өтті. Партия және комсомол билеттерін айырды. Жоғары оқу орындарының студенттері одан шығарылды. Мұхтар Шаханов комиссиясының қорытындысы бойынша сол күндері 8500 адам қамауға алынған. Мәліметтерге сүйенсек, 1720 адам жарақат алынып, 110 адам сотталған. Қайрат Рысқұлбеков, Мұрзағұл Әбдіқұлов, Ербол Сыпатаев, Ләззат Асанова, Сабира Мұхамеджанова тағы да басқа қазақтың жігіттері мен қыздарының қаза табуы желтоқсан оқиғасының қайғылы беттерінің бірі болды. Сол кезде қыздарымыздың ерлігі мен батырлығы ел ішінде аңызға айналды. Тергеулер асығыс, ойдан шығарылып және де тек айыптау түрінде жүргізілді. Жазықсыз айыпталғандардың бірі Алматы сәулет құрылыс институтының бірінші курсанты Қайрат Рысқұлбеков жасақшыны өлтірді деген айып тағылып, Рысқұлбеков өлім жазасын кесіліп, артынан 20 жыл бас бостандығын айырумен алмастырды. Алайда Семей түрмесінен белгісіз жағдайда қайтыс болды. Осыдан оқиғасының тарихи маңызы өте зор. Біріншіден, қазақ халқының ұлттық санасының өсуіне айрықша ықпал етті. Қазақтың сана-сезімі ұлттық мақтаныш пен тәуелсіздік туралы ұғымын түбірімен өзгертті. Тоталитарлық жүйе қарсы тұрған жастарға деген мақтаныш сезімі мен бюрократиялық аппараттың тарапынан бүгінде бір халықтың ұлтшыл деп айыпталуы қазақ халқының этникалық дамуын топтасуын бірігін ұлтын кемеңгеуін одан әрі тездетті. Екіншіден халықаралық тұрғыда танылған ұлттардың өзін-өзін басқару құқығы принципі мүлде басқа мағынаға ие болып, дербес мемлекет жолында күрес күшейді. Ендеше бұл оқиға республикалардың егемендігі серпін берілді. Үшіншіден демократия және де адам құқығы туралы ұғымға өзгеріс енгізді. Жастар мемлекеттік машинаның тетігі ретінде қарайтындармен ырымға келмей өздерін мемлекеттік басқару ісіне қатысуға құқығы бар толыққанды азамат екендігін көрсетті. Желтоқсан күндері милиция қамауға алынғандардың ішінде қазақ жастарының бірге өз ұлттарында болғанда белгілі. Олар желтоқсан идеясына сенген Қазақстан халықтарының өкілдері. Бұл болса тоталитарлық команданың әкімшілік жүйеден жапа шеккен жалғыз қазақ емес, басқа да кеңес халқының да екендігін дәлелдеді. Желтоқсан бүкіл халықтың рухани өміріне әсер етті. Ұлттық санасына өсірді. Кеңес дәуіріне қатты қысым көрген ұлттық рухты жандандырды.